Түркістан облысы Темірлан ауылының шаруалары мал жаятын жерден тарығып отыр. 25 мыңнан аса халқы бар ауылдағы жайылымға бөлген жерлерге 5 ауылдың малы жайылады. Ал елді мекеннің іргесіндегі алқаптар суармалы жерлер ретінде кәсіпкерлерге берілген. Ат шаптырма аумақты меншіктегендер оған мал өтпесін деп қазып тастаған. Сол себепті темірландықтар амалсыз малдарын сатуға көшкен. Кейбірі төрт түлігін қорасынан шығармай қамап ұстауға мәжбүр. Үйде ұстаймыз, шенді-шенді қырға шығарамыз, қырда жүр жоқ, қайтардан келеді. Сиырлардың барлығы арық бәрі, балдардың бәріне сүт жоқ, шөптің бағасы қымбат. Білесіңіздің өзі 1200-300 теңгеге кетіп барады. Қырдың шөбі жәндегіде 1000 теңге, оны ала алмаймыз. Тұрғындарды титықтатқан мәселеден жергілікті билік хабардар. Айтуларынша, жайылым үшін жер берілген, аудандық жер қатынастары бөлімдегілер ауылда басқа жер жоқ екенін алға тартты. Темірлан елді мекеніне ортақ жайылым жер ынталы елді мекенмен қосылып, 2000 гектар ортақ жайылымға бекітіліп берілген. Аудан әкімдігінің 2019 жылғы қаулысы негізінде. Жетпегенде енді бар сол шыққан жайылым жерді бекітіп бергенбіз. Одан артық жер жайылым жер жоқ бұл екі елді мекеннен.